армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметті, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. ArcelorMittal Теміртау компаниясы жаңа ұжымдық келісім шартқа қол қойды. Бұл жаңалықты облыс әкімі Ерлан Қошанов Астанадағы брифингте баяндады. Аймағымыздың кәсіпкерлері құзырлы органдардың қысым жасауы тыйылмай тұрғанын айтып дабыл қағуда. Атап айтқанда, заңсыз айыппұлдар, әкімшілік кедергілер, басқа да заңсыздықтар жетерлік. Карлактағы қанды оқиғалар мен өткен тарихымыздың қайғылы жағын көрсететін архипелаг Карлак көрмесі ашылды. Бұл суретшілер мен ғалымдардың бірлесе жасаған 3 жылдық жұмысының нәтижесі. ArcelorMittal Теміртау компаниясы жаңа ұжымдық келісім шартқа қол қойды. Шара аясында компания болат, көмір, темір кеніштері үш департаменттің кәсіподақтарының жетекшілерімен келісімге келді. Осынау жасалған ұжымдық келісім шарт облыстағы кәсіпорындар тарихындағы алғашқы құжат болып саналады. Бұл жаңалықты облыс әкімі Ерлан Қошанов Астанадағы брифингте баяндады. ArcelorMittal Теміртау компаниясы елбасының араласуынан кейін бұрынғы алып тастаған жеңілдіктерін қайта жүзеге асырмақ. Еске сала кетсек, президент облыс әкіміне компанияның кәсіподақтарымен ұжымдық келісімшарт жасауын қатаң бақылауға алуын тапсырған. Содан кейін облыс әкімдігі компания басшылары мен кәсіподақ өкілдерінің кездесуін ұйымдастырған. Нәтижесінде барлық тарап келісімшартқа отырып, аталмыш құжатқа қол қойды. Біз ArcelorMittal Теміртау компаниясының басшыларына кәсіподақтардың өкілдерімен кездесуіне ықпал жасадық. Арнайы ортақ алаң ұйымдастырып, 2 айда 80 сағат бойы осы мәселені талқыладық. Енді бұл мәселе бойынша барлық тарап ұжымдық келісімшартқа қол қойды. Өткен жылдарғы келісімшарттың мерзімі жазда аяқталған. Одан кейін жыл соңына дейін созылды. Компанияның 42 айында жасаған жобасына кәсіподақтар кейбір бөлімдеріне келіспеген. Онда өндіріс барысында мерт болған жұмыскерлердің отбасына көлемді жәрдемақы төлеу, еңбеккерлерге демалыс беру, санаторийлерде емделу және тағы басқа да жеңілдіктерді алып тастаған. Қайтадан жасалған құжатта бұл жеңілдіктер енгізілді. Бұл келісім шарт компанияның өзінің еңбеккерлеріне жағдай жасайтын, кәсіби деңгейін көтеретін, әлеуметтік көмек көрсетуге ең тиімді жоба болды. Енді осы шара аясында компанияның да қызметкерлердің деңгейін арттырамыз ғой деген ойдамын. Біз қазір бір жолмен бәріміз бірге бара жатырмыз. Әрине, тамаша ұжымдық келісім шартқа қол қойдық. Бұл бәрімізге пайдалы құжат болатын болды. Бізге немесе сізге ғана емес, бәрімізге де тиімді. Ұжымдық келісім шартта сәбиімен демалыста отырған аналарға қосымша жәрдемақы мен 13-ші айлық төлеу мәселелері де қосылды. Бұл жеңілдіктер тек Болат департаментіне қатысты қарастырылған. Ал демалыс аймағы 3 департаменттің жұмыскерлеріне де қол жетімді болмақ. Зейнеткерлердің зейнетақысы сол бетінде қалдырылды. Түрлі факторларға қарамай ұжымдық келісім шарт еліміздің тиісті заңы бойынша бекітілмек. Жаңа құжат 2018 жылғы қаңтар айының 1-де қолданысқа еніп, 2021 жылдың қаңтарына дейін заңдық күшінде қалады. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Астанадағы баспасөз конференциясында өңірдегі өндіріс қуатын дамыту жоспары жөнінде де мәлімдеді. Аймақ басшысы коммуникациялық орталықта мемлекеттік бағдарлама аясында облыстың соңғы 10 айдағы әлеуметтік экономикалық дамыту жобаларын баяндап берді. Ерлан Қошанов Қарағанды облысында техникалық модернизация жұмысы қарқынды жүргізіліп жатқанын айтты. Биыл жергілікті 4 ірі компанияның өзі 140 миллиард теңге көлемінде технологиясын жаңартқан. 10 айдың қорытындысы бойынша барлық бағыттар бойынша оң өсімге қол жеткізіліп отыр. Өнеркәсіпте өсім 4,1% құрап отыр. Ауыл шаруашылығында 210 миллиард теңгеге өнім өндірілді. Бұл өткен жылғы деңгейден 7% артық. 260 миллиард теңге инвестиция салынды. Бұл 3,8% былтырғы жылға қарағанда артық болып тұр. Облыс әкімінің айтуынша, өңірді дамытуда мыс өндірісі өркендеу үстінде. Қазақ мыс кәсіпорны өндіріс жұмысын арттырып, жаңа технологияны қолданып жатыр. Алғашқы кезекте байыту фабрикаларын және кен байыту ісін модернизациялауда. Кәсіпорындар технологиясын жаңғыртуға кіріскенімен жұмыскерлерді жаппай қысқартуға жол берілмейді. Сонымен қатар экспода қойылған қарағандылық ғалымдардың тың жобалары өңірде жүзеге асуда. Оған қоса сол көрмедегі шетелдік кәсіпорындардың жобасын іске асыру жоспарлануда, дейді Ерлан Қошанов. Бір Финляндия ғалымдары шығарған сол жаңа қондырғы тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін сол қондырғыны таңдап алдық. Сонымен қазір келіссөз жүргізіліп жатыр. Біз сол қондырғыны біздің облысымызға
әкеліп, Қарағанды қаласында осы қондырғыны мен сонда жобаны іске асырмақшымыз. Еліміздің экономикасының 10% Қарағанды облысы толықтырып отыр. Аймағымызда республика бойынша түрлі минералды шикізаттың мол қоры сақталған. Қарағанды жерінде бірнеше инвестициялық жобаларға ірі шетелдік компаниялар қаржы салған. Өңірдің әлеуметтік даму жобасы аясында білім, денсаулық, шағын және орта бизнес салалары өркендеу үстінде. Өңір басшысының тағы бір жаңалығы Октябрь ауданының атын ұлт көсемі Әлихан Бөкейханға беру жұмыстары қарастырылып жатқанын да атап өтті. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздың кәсіпкерлері құзырлы органдардың қысым жасауы тыйылмай тұрғанын айтып дабыл қағуда. Атап айтқанда заңсыз айыппұлдар, әкімшілік кедергілер, басқа да заңсыздықтар жетерлік. Облыстық кәсіпкерлер палатасы мен мемлекеттік кірістер департаменті кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөнінде жиын өткізді. Онда 30 кәсіпкердің арызы қаралып, өзара келісім нәтижесінде шешімін тапты. Кәсіпкерлер мемлекеттік органдардың заңсыз тексерулері мен шексіз айыппұлдары шаршатқанын айтып арызданған. Алайда кәсібін заңды жүргізіп отырғандар да салықтан жалтарып, алаяқтықпен айналысып жүргендер де бар. Жиынның мақсаты заңды түрде салығын төлеп отырған бизнесмендердің құқығын қорғау. Биылғы жылы Қарағандыда 30-дай бизнесменнен өтірік кәсіпкерлік жасады деген айыппен 1 миллиард 100 миллион теңге өндірілген. Ал Қазақстанда мұндай шара 35 000 кәсіпкерге қолданылған. Бұлай жалғаса берсе бизнесмендер орыстан шығынға батып, кәсібін тоқтату мүмкін деп ашынады кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесінің өкілдері. Бәріне жаңағыдай шара қолдансақ, онда тіпті кәсіпкерлікті Қазақстанда жауып ұстауға болады. Салық кодексіне, осы салыққа байланысты біраз заңдарға, заңның бабына өзгеріс кіргізу керек. Ол енді бүгінгі уақыттың талабы. Өткен жылы бас прокуратураның тексерісінің нәтижесінде шағымданған кәсіпкерлердің 30%-ына ғана арызы сотқа жіберілген. Ал сот арызданушылардың 10%-ның мәселесін жауып тастапты. Сондай-ақ кәсіпкерлердің ісін дұрыс қарамаған 28 тергеуші әкімшілік жауапқа тартылып, 9-ы қызметтен босатылған. Ал мемлекеттік кірістер департаменті басшыларының пікірінше, көптеген тексерулер 2017 жылға дейін болған. Биыл ешқандай заңсыз тексерістер жүргізілмеген. 2017 жылы бас прокуратураның ескертпесінен кейін ешқандай заңсыз тексерулер болған жоқ. Ал жасанды тауар өндірушілер тексерсек, олар тауарының қолынан жасалмағандығын дәлелдеуі керек. Биылғы жылы ешбір кәсіпкер ешқандай қылмыстық жауапкершілікке тартылған жоқ. Біз ол деңгейден өттік. Отырыс барысында екі тарап салық төлеушілерге ескертпей сыртынан салықтың көлемін өсіріп жібермеуге келісті. Сонымен қатар жасанды тауарлардың алкогольдің сапасын тексеретін Випон Про бағдарламасы мен кәсіпкерлердің өңірдегі өзекті мәселелері талқыланды. Жиынға қатысушылар кәсіпкерлердің арасында жиі кездесетін түйткілдер бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізу, семинарлар өткізу сияқты шараларды ұйымдастыруға келісті. Жаңабек Нағаров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тамақтану рационында дәрумендер мен минералдардың жетіспеушілігі адам денсаулығына қатер туғызатын факторлардың бірі. Сол себепті күнделікті тұтынатын нан өнімдеріне қажетті бірінші және жоғарғы сұрыпты бидай ұнын байыту өте маңызды. Осыған орай Қарағанды облысы қоғамдық денсаулық сақтау департаментінде дөңгелек үстел отырысы өтті. Жиын барысында белгілі болғандай, жыл басынан қоғамдық тамақтандыру және тамақ өнеркәсібі саласындағы 18 мекеме фортификацияланбаған ұнды пайдаланған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Соңғы кездері елімізде ұнды байытуға байланысты бағдарламаларға үлкен көңіл бөлінуде. Аталмыш проблема аясында парламент мәжілісі депутаттарымен бір қатар техникалық кездесулер өткізілді. Ағымдағы жылдың мамыр айында Қазақстан Республикасының президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның отырысында бидай ұнын фортификациялау мәселелері қарастырылған болатын. Мемлекеттік деңгейде ұнды міндетті түрде дәрумендермен және минералды кешендермен байыту туралы шешім қабылданды. Қарағанды облысы аумағында 11 ұн өндіруші кәсіпорынның 8-і ғана ұнды байытады. Ал қалған 3 кәсіпорын ұнды байытпайды. Олармен заң талаптарына сәйкес жұмыс жасау жалғастырылуда. Қазіргі таңда аймағымызда фортификацияланған ұнның 50% ғана сатылады.
Қарғанды облысының қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мен білім және денсаулық сақтау басқармалары арасында меморандум жасалды. Келісімде мектепке дейінгі және білім мекемелерінде, сондай-ақ емдеу ұйымдарында ұн және нан өнімдерін дайындау барысында тек қана байытылған ұнды пайдалану жөнінде жазылған. Дөңгелек үстелге қатысушылар адам организмінде дәрумендердің жетіспеушілігі жиі кездесетінін айтты. По административным мерам приняты были 18 штрафов. Ұн және нан өнімдерін шығару кезінде байытылмаған ұнды пайдаланғандар үшін қоғамдық тамақтандыру және тамақ өнеркәсібі саласында 18 мекеме әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Әр азамат денсаулығына өзі жауапты. Сол себепті тамақтану барысында тек қана дәрумендермен байытылған ұнды пайдалануға кеңес беремін. Отырыс барысында тамақтану рационында темір, фолий қышқылы, Б тобы дәрумендері және микроэлементтердің жетіспеушілігін шешу жолдары еліміздегі шұғыл және өзекті тапсырмалардың бірі екені айтылды. Сондай-ақ қатысушылар аталмыш проблемаларды шешу жолдары экономикалық шығынға қарағанда 10 есе аз екенін мәлімдеді. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық бейнелеу өнері музейінде Карлақтағы қанды оқиғалар мен өткен тарихымыздың қайғылы жағын көрсететін архипелаг Карлақ көрмесі ашылды. Бұл суретшілер мен ғалымдардың бірлесе жасаған 3 жылдық жұмысының нәтижесі. Қарағандылықтар экспозициядан көркем шығармалар, инсталляциялар мен видео-арт және концептуалды фотосуреттерді тамашалай алады. Көрме парламент мәжілісінің депутаты профессор Нұрлан Дулатбековтің бастамасы бойынша Болашақ академиясының қолдауымен жүзеге асты. Аталмыш көрме осыған дейін Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде болды. Архипелаг Карлақ жобасы Қазақстанның лагерлерінің тұтқындарын еске алу мақсатында ұйымдастырылған. Түрлі мәліметтерге сүйенсе, қызыл террор кезеңінде 20 миллионға жуық адам саяси қуғын сүргінге ұшыраған. Ұйымдастырушылардың басты мақсаты инсталляциялар арқылы ата-бабаларымыздың басынан өткен қайғы қасіретті халыққа жеткізу. Бұл жерде өте ауқымы кең болады. Онда инсталляцияда, перформанс дейді жаңа бағы ағымдар. Онда аудиода кездеседі жаңа әуендік инсталляциялар деген болады. Болмаса видео арт деген болады. Ол да фильм сияқты болып келеді. Дегенмен де ол өнердің түріне кіреді. Яғни сурет өнердің түріне. Кино өнер емес. Сол сияқты фото арт дейді. Ол да қазір сондай заманауи өнердің бірнеше бағыттары болғандықтан оның барлығын қамтып отырады. Үш жыл бойы бірегей жобаға Алмагүл Миллебаева, Айнұр Саденова және Сырлыбек Бекботаев есімді суретшілер тынбай еңбек еткен. Олар 1930 жылдан 1956 жылға дейінгі аралықтағы кезеңді музей қонақтарына сезіндіру үшін инсталляциялар мен концептуалды фотосуреттерді пайдаланған. Айнұр Саденованың жұмыстарына халық ерекше назар аударды. Оның ішінде 40-тан астам әйелдердің көйлектерінен құралған ананың зираты композициясы мен Алжир инсталляциясы да бар. Бұл жұмыстар өз отбасыларының өлімінен аман қалған барлық әйелдерге арналған. Музейге жиі келіп тұрамын. Маған бүгінгі көрмеге ұсынылған Алжир инсталляциясы қатты ұнады. Бұл жерде әртүрлі инсталляциялар көп екен. Әрине, әрқайсысының өзіндік тарихы бар. Карлақтағы қанды оқиғалар мен өткен тарихымыздың қайғылы кезеңдерін келер ұрпақ ұмытпауы тиіс деп ойлаймын. Ұмытқан жағдайда барлығы да қайталанып келетін шығар. Қарағандылықтар облыстық бейнелі өнері музейіне келіп, көркем шығармалар, инсталляциялар мен видео арт және концептуалды фотосуреттерді тамашалай алады. Айта кету керек, аталмыш көрме қала тұрғындары мен қонақтары үшін 23 қараша мен 10 желтоқсан аралығында жұмыс жасайды. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Приозерск қаласында иісшіл иттердің байқауы өтті. Аталмыш сайыс барысында республиканың әр өңірінен келген 23 қызметтік ит сынақ тапсырды. Байқау бағдарламасына сай 4 аяқтылар 3 кезеңнен тұратын тапсырмаларды орындауға тиіс. Сынақтан сүрінбей өткендері сертификат еленіп, іздеу жұмыстарына жұмылдырылса, қабілеттерін көрсете алмаған иттер қызметтен босатылады.
Байқауға еліміздің әр өңірінен келген 24 аяқты қатысты. Емтихан шарты бойынша оларға 3 түрлі міндет жүктелген. Алдымен ешіліктер жел сілкінісі болған жағдайда құрылыс үйіндісі астында қалып қойған адамдарды тауып құтқару тиіс. Одан кейін боран немесе тұман кезінде орман ішіне адасқан жанға жәрдем беру қажет. Сондай қожайынның айтқан бұйрығын мүлтіксіз орындау шарт. Берілген тапсырманы сәтсіз орындаған иттер бір жыл бойы іздеу жұмыстарына қатыстырылмайды. Ал сыннан екінші рет сүрінген жағдайда қызметтен мүлдем босатылатын болады. Басына қауіп қатер төнген адамды құтқарып, аман алып қалу кез келген кинолог үшін ең үлкен мәртебе. Ондай жандар ортамызда аз емес. Олармен біз әлі күнге дейін араласып тұрамыз, мерекелерде кездесеміз. Алғыстарын үнемі айтып жүреді. Біз үшін одан асқан сыйлық жоқ. Емтихан биыл 4-ші рет өткізіліп отыр. Осыған дейін Ақтөбе, Шығыс Қазақстан және Алматыда өткен болатын. Мұндай байқау жылына 2 рет ұйымдастырылады. Сертификат алған иттер іздеу жұмысына қабылданады және куәлік мерзімі 1 жылға дейін ғана жарамды. Комиссия мүшесі Бауыржан Бердашевтің айтуынша, қызметтік иттердің арқасында апатты жағдайда қалған біраз адамдарды тауып құтқарған. Мысалы, осы жылы 4 аяқтылардың көмегімен Қарағанды облысында із-түссіз жоғалған тұрғын табылса, алдыңғы жылы Шаханда болған төтен жағдай салдарынан зардап шеккен ер адамды құтқарған екен. Не такое частое. Біздің өңірде жалпы төтенше жағдайлар көп емес, алайда оңтүстік Қазақстанда көп апатты жағдай орын алады. Соның бірі жер сілкінісі, оның салдарынан адамдар зардап шегеді. Ал бізге көмектесетін қызметтік иттер. Сондықтан да осындай жаттығулар кез келген оқыс оқиғаға дайын болатындай емтихан түрінде болсын, жиі өткізіп тұруы керек. Байқаудың нәтижесі 25 қарашада белгілі болады. Үздік көрсеткішке ие болғандар арнайы сертификатқа ие болады. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздағы ұлттық ұлан орталық өңірлік қолбасшылығының 52-859 әскери бөлімі 60-қа жуық жас сарбазбен толықты. Еліміздің әр өңірінен келген азаматтар енді бір жыл бойы осы бөлімде жауынгерлік қызмет атқаратын болады. Әскерге шақырылушыларды әскери бөлім басшылығы салтанатты түрде музыкалық оркестрдің сүйемелдеуімен қарсы алды. Бауыржан Сайдахметов арқа жеріне өзінің азаматтық борышын атқаруға Алматы өңірінен шақыртылған. Жас сарбаз үшін отан алдындағы борышын абыроймен өтеу бүгінгі күнгі басты мақсат болып табылады. Оңтүстіктің тумасы кеншілер жеріне келгеніне қуанышты екендігін айтады. Жауынгер ата-бабасының ізін жалғап, елінің мақтаныш атану үшін кірпік қақпай, ел тыныштығын күзетпек ниетте. Ата заңымызға сәйкес өзімнің отан алдындағы борышымды өтеуге Қарағанды қаласындағы ұлттық ұлан әскери қатарына шақырылдым. Мен дәл осы жерге шақырылғаным өте қуаныштымын және де мақтанышпен айта аламын. Өзімнің әкем, атам кеңес одағы кезінде өздерінің әскери міндеттерін аса ерлікпен атқарса, мен де дәл солар сияқты солардың ізін жалғастырушы ретінде өзімнің әскери борышымды аса қайсарлықпен, айбындылықпен өтеуге сөз беремін. Әскери бөлім сарбаздарының сапын арттыру 2 күн бұрын бастау алды. Бүгінде 52-859 әскери бөлімі Ақтөбе мен Алматы облысынан келген 60-қа жуық отан қорғаушылармен толықты. Алдағы уақытта тағы 30-қа жуық Орал өңірінен жас сарбаздар келетін болады. Аталмыш мекеменің тәрбие жұмыс бөлімшесінің бастығы әр ер азаматтың бойында күш, жігер, намыс сынды қасиеттер болуы керек дейді. Себебі сарбаз атанғаннан кейін отанының қауіпсіздігі үшін жауапкершілік арта түседі. Бұл келген сарбаздар конституциялық борыштарын атқару үшін конституцияда жазылғандай 36-шы бабында Қазақстан Республикасын қорғау оның әрбір азаматтың қасиетті борышы және міндеті. Азаматтық борыш біріншіден бұл қазақстандық патриотизм, екінші адалдық, адамгершілік және де жауапкершілікке көп тәрбиелейді. Аталмыш әскери бөлім 50 жылға жуық уақыт сарбаздарды тәрбиелеп келеді. Осы уақыт аралығында көптеген аймақтардағы төтенше жағдайлар орын алған кезде тиісті жұмыстар атқарған дәл осы бөлімше сарбаздары. Ал жаңадан келген отан қорғаушыларға аға буыннан үлгі алып, ендігі күнделікті тәртіпке бағынып, сап деген ұғымдармен жиі ұшырасатын болады. Себебі бір жылғы өмірі осы әскери бөлімде өтіп, азаматтардың екінші үйіне айналады. Айжан Ералқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. Кеншілер шаһарында ауыл шаруашылық жәрмеңке жұмысы қайта жанданады. 25 қараша, яғни алдағы сенбі күні Сарыарқа азық-түлік сауда үйінде өтеді. Жәрмеңке барысында Қарағанды облысының ауыл шаруашылық өнімдері нарықтағы құнынан бірнеше пайыз төмен бағамен сатылады.
арнайы белгіленген орын құрылышылар даңғылы 35-2. Айта кетейік, ауыл шаруашылық жәрменкесі 90 айында да жалғасын табатын болады. Ардақ тағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жеткенше.